Жәннаттағы жер бетінде жоқ 10 нәрсе. 1. Жәннаттың тұрғындары Алланың дидарын көреді. Бұл жәннаттағы ең үлкен ләззат болады. 2. Жәннатта Мұхаммед пайғамбарымыз бар. 3. Ол жерде адамдар бақытты әр сәтінде үздіксіз сезініп жүреді. 4. Жәннаттың әр жұмасында адамдардың сұлулығы арта түседі. 5. Адамдар жәннатта қорықпайды, қайғырмайды, ашықпайды, шөлдемейді, ауырмайды. 6. Ешкім ешкіммен ұрсыспайды, жауласпайды. Қиянат, әлімжеттік деген мүлде орын алмайды. 7. Терілерінен үнемі жұпар иіс аңқып тұрады. 8. Жәннаттың үйлері мен сарайлары алтын мен күмістен салынған. 9. Адамдардың барлығы жап-жас, өзара құрдас және ешқашан қартаймайды, бірде-бір әжім түспейді. 10. Не ойлап, нені қалап, неге тәбетіңіз оянса, сол нәрсе алдыңызда тұрады. Жәннаттағы жер бетінде жоқ 10 нәрсе.